Халқымызда жігіттің жігітіне ғана жүк болар қасиет бар. Еліне қорған, халқына пана болған азаматтарды ер жүрек деп әспеттеп жатамыз. Десекте бұл қасиеттің тек ер азаматтарға ғана тән еместігіне тарих куә. Айтпағым, парсыларды талқындаған Тұмар ханшайым. Отан соғысында кеуделерін оққа төсеген Әлия мен Мәншүк. 300 мәрте немістерге әуеде тойтарыс берген қазақтың тұңғыш ұшқыш қызы Хиуаз Доспановалар. Е, осылай атап келе жатамыздағы кілт тоқтаймыз. Неге дейсіз бе, өйткені сәукелені мазақ қылған, нәрестесін туа сала әжетханаға лақтырған әпкелерімізді, өзі үйде қылығы түзде қыздарымызды осы санатқа қосайық десек, ақиқатты айналып өткендей боламыз. Бүгінгі таңда қылықты қыздарымыздың ер жүрек атануына не кедергі? Ерлігін танытатын алаңның жоқтығы ма, әлде ерлікке лайықсыз қыздарымыздың көптігі ме? Тіпті нәзік жандыларымыз нардың жүгін көтермей-ақ қызға тән қылығы мен ибасын, иманын сақтаса мейлі ғой. Бұларда қыз бойында өкінішке қарай кемшін тартып барады. Отан үшін отқа түскен Әлия мен Мәншүктің бүгінгі ұрпағы ұялы телефонның тұзағынан шыға алмай отыр. Осы тұста неге деген орынды сұрақ туындайды. Мұның барлығы ежелден қылықтыларымызды құрықтап ұстаған қырық тыйымның әлсіреуінде шығар. Ендеше бүгінгі арнайы репортажымызда санамыздағы ескірген тыйымдарды еске түсіріп, қыз тәрбиесіне кеңірек тоқталамыз. Отбасы әйел адамнан басталады. Отбасы әжеден басталады. Азамат ол азаматтығын қылады. Азамат отбасына ақшасын тауып береді, үйтеді, бүйтеді. Бірақ соны іске ұқсататын әйел. Әйел үйдің құты, әйел үйдің көркі. Әйелдің қолында барлық өмір бар. Олар балаларын гүл ғып төсір әлет, күл ғып төсір әлет. Сондықтан біздің қыздарымыз білімді болып, әсіресе дәстүр жаны қалқымыздың тастап кеткен ғұмырлық тәрбиесін алуымыз керек. Қызға қырқ үйден тыю деп жай айтылмаған, ұлдарға да тыйымдық керек. Бірақ та ұлдардың жаратылысы қыздарға қарағанда басқалау ғой. Олар азамат, олар үйдің тірегі, олар болашақ, біздің қорғаныс, қорғаушымыз, келешегіміз, елді ел қылатын азамат қой шынына келгенде. Біз қанша мықты болып, білімді болсақ та, қанша біз осы керемет болсақ та, азаматтардың алдынан өтуге қақымыз жоқ. Өйткенде азамат әр уақытта азамат болып қалады. Елімізді көркейтетін де, жерімізді өсіретін де, қыз бала тек қана бір. Бәріміз де қызмет істеп жатырмыз. Қызмет өзі жасаған менен бір қазан қайнатқаннан басқа артық ештеңеміз жоқ ешкімнің. Біздің мақсатымыз ер жүрек әйелдерді жоқтап байбалам салу емес, керісінше қыздардың бойынан жоғалып бара жатқан көркем мінезді, нәзік қылықты жаңғырту. Е, бір үйдің түтінін түзу ұшырып, бір елдің арын сақтау әйел баласының маңдайына әу баста жазылған. Үйінде әкенің қайратын, ананың нәзіктігін көрмеген қыз ертеңгі күні күйеуінің арын таптап, қайын жұртының абыройын айрандай қыларын ата-бабаларымыз ертеден түйсінген. Заман өзгеріп жатыр ғой. Заман өзгеріп жатқан кезде қалай тәрбиелеу керек деген мәселе туындайды. Қазір мысалға қарап отырсаңыз, ол тәрбиенің ең бір үлкен көзі ол тілмен барады. Ана тіліңменен тәрбие барады. Ана тілінде тәрбие алған бала мен басқа тілде тәрбие алған баланың арасында үлкен алшақтық бар. Ана тілінде тәрбие алған баланың мінезі биязы, сыпайы, жұмсақ. Солай болып келеді. Ал басқа тілде, бөтен тілде тәрбие алған баланың, яғни тілмен бірге мәдениет барады, тілмен бірге тәрбие барады. Ағылшынша тәрбиелейсің онда. Или болмаса французша тәрбиелейсің, или болмаса басқа қытайша тәрбиелейсің. Яғни қазіргі заманда, ақпараттық ағым заманында біз ұлттық болмысымызды ойлайтын болсақ, тәрбиемізді ойлайтын болсақ, біздің тәрбиеміз тек қана ұлттық негізде жүру керек. Біліміңді ала бер. Ал бірақ тәрбие мәселесіне келгенде біз ұлттық жаңа құндылықтар негізінде тәрбиелеуіміз керек. Оны тәрбиелейтін кімдер? Отбасы, атасы, анасы, әкесі, әжесі, мектеп, қоғам. Адамдардың арасында қарым-қатынастың өзі осы ұлттық тәрбиеге бағытталу керек.
Қыз қылығы мен көркем, қыз өссе елдің көркі деп біздің қазағымыз бекер айтпаған. Қызға өте құрметпен қараған, өйткені ол жат жұрттық. Бауыржан Момышұлы атамыздың керемет бір ойы бар екен. Осы кім батыр дегенде қыз батыр деп айтқан. Неге олай деп ойлайсыз дегенде, қыздар деген батыр емегенде немене ата-анасының алақанында мәпеленіп өседі, бой жетеді, жақсылықтың барлығын көріп, содан кейін бөтен елге кетеді, со жерге сіңіп кетеді. Ер адамдар сіңбеседі деген міне батыр, батыр деп осындай жат жерге сіңіп кетіп, сояқтың жағдайын ойлап, соны өсіріп өркендеткен бұл қыз батыр деген. Шынында да өте бір терең ойлы дүние. Жалпы әлем халықтарының даналығына үңілсек, соның ішінде қазақ халқының кемеңгерлігі өзгелерден бір бас жоғары тұрғанын көреміз. Неге дейсіз ғой? Өйткені атадан ұлға, анадан қызға беріліп келген тәрбие институты халқымызда ежелден қалыптасқан. Кейін келе ұлттық тәрбиеміз тәмсілге, ал тәмсіл тәлімге айналып, ұрпақтың сан мыңдаған толқынын тезге салып, жөнге келтіріп отырған. Ұлға 30 үйден, қызға 40 үйден тыйым деген тәмсілдің әлі күнге дейін өзектілігін жоғалтпауы сондықтан. Біз бүгін осы нақылдың қыздарға қатысты бөлігіне кеңірек тоқталамыз. Жалпы қыздарды тәрбиелеген 40 тыйымды мынандай санаттарға бөліп қарастыруға болады. Қазіргі күндегі ең үлкен бір қасірет қыз баланың тәлім тәрбиесі болып атқан қазіргі жағдайға қарасаңыздар өте қиын. Біз бір алтын заман кезінде өмір сүрген екеміз, иә? Біздің мамаларымыз қабағын бүйткенде біз отыратын жер таба алмай қалатынбыз. Қазіргі тәрбие өте қиын. Ананың қасиеті болу керек өзінің. Анаға қарап қыз бала өседі. Тәлім тәрбие анада. Бізде енді анамыздан ерте қалдық қой, біз 16 жасымызда қалдық. 16 жасымда сонда менің қолымда 3 қыз қалды. Ең кенжесі 4 жастағы қыз болатын. Сонда деген ойбой, тұр деген жерде тұрғызып, отыр деген жерде отырғызып алатынбыз. Неге десеңіз, тәрбие керек болды. Енді әкенің әгі жақсылығы жезде дейтін бір жылдан кейін әкеміз үйленді. Біз тегінде төрт өге шеше көргенбіз. Біз қиыншылықты өте көргенбіз. Мен сол осы баладан көрген жетімшілігім менің басымнан өткен. Сол үшін мен 65 жасқа келіп әлі бала баға отырмын, иә. Неге десеңіз, сол балаларға жәрдем бергім келеді, көмектескім келеді. Оқыс сөз, одыраң мінез. Үлгісі жоқ ұлдың, кері кеткен қыздың белгісі. Ғабит Мүсірепов. Халқымыздың даналығында жиі кездесетін қыз қонақ дейтін нақыл бар, яғни қыз қауымына өз жұртында тек уақытша тұрақтайтын, бой жеткенде бүтін өлге ұзатылатын жан ретінде қараған. Соған сай дана бабаларымыз қыз баланы барған жерінің бағы болатын адам қылып тәрбиелеген. Өзі босағасын аттаған жердің үлкендерін сыйлауға, сөздерін бөлмеуге үйреткен. Сондықтан да шығар, ана тұрып қызы сөйлегеннен бездеп, үнемі құлағына құйып отырған. Біз тілге тиек еткелі отырған 40 тыйымның бірі ол жарыса сөйлемеу. Қыздың көп сөйлегені проблема емес. Мәселе қалай сөйлеуде. Не сөйлейді, не айтады, не айтқың келгенде. Қыздың жалпы адам жасөспірімдердің мәдениетті сыпайы сөйлеуінде мәселе. Көп сөйлеме деп ешкім айтпайды. Сөйле, бірақ орынды сөйле. Анау қазақта бір сөз бар ғой. Жүйелі сөз иесін табады дейді. Жүйесіз сөз иесін қабады дейді. Бізде мысалға жүйесіз сөйлейтін, жөнсіз сөйлейтін, мәдениетсіз сөйлейтін, асыра сөйлейтін, артық сөйлейтін мысалға ауыздар көп. Ауыз менікі деп көрінген нәрсені айта беруге болмайды. Ол тек қана жас өспірімдерге или болмаса қыздарға ғана емес, жалпы біздің қоғамға тән қасиет. Не сөйлесең де ойланып сөйле. Сөздің де сөз бас жарады, бас жармаса тас жарады дейді. Сөз атылған оқ, оны сен кері қайтара алмайсың. Сондықтан да тілің ақылыңнан озбау керек. Асыл дінімізде қыз баланың үйінде отыруы абзал іс саналады. Тіпті ата бабаларымыз да қылықтысына су алып келуден артық іс тапсырмаған. Қазақтың халық жазушысы Ғабит Мүсірепов бір сөзінде: «Қазақ қызы ұзатылғанша негізінде екі ақ түрлі жұмыс істейді. Көлден су әкеледі және шай құяды» деген болатын. Демек қыз баланың жалғыз қыдыруы құдықтан әрі аспауы керек. Қызды алып қашу, қырындау, тиісу секілді әрекеттер оның жалғыз жүруінің салдарынан болады. Сондықтан қыз балаға ұзақтау сапарға жалғыз шығуға халқымыз тыйым салған. Қыздың тәрбиесі
қазір шын мәнісінде өте-өте келеңсіз. Анау қайдан шығып атыр баласын анда лақтырып тастап, мында лақтырып тастап кетіп атқандар. Мына ақпараттан беріліп атқан келеңсіз тәрбиелер өте басым. Содан кейін қазіргі жағдай, тұрмыстық жағдай. Кейде апарып со тұрмыстық жағдайға тиіп қояды. Ой, ол қыз үйтпеседі, егер тұрмысы дұрыс болса, ол мына тұрмыстық жағдай болмағандықтан мынандай жолға түсіп жүр деген. Мен айтар едім, ешқандай да тұрмыстық жағдай емес ол. Тұрмыстық жағдай желеу, желеу. Ол біздің тәрбиесіздігіміз, біздің мына жеңіл желпі өмірге қарағандығымыз, қиындыққа ешқандай шыдамаймыз. Сәл қиыншылық түссе басымызға барып келіп, соның барлығын бүлдіріп алып атырмыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қызға байланысты көпшілік білетін хадис бар айтқан. Егер кімде кімнің үш қызы болып, оны иманды қылып, шынайы мұсылман қылып, тәрбиелеп, сосын оның арғарата өзінің теңіне қосылып, бақытты болуына себепші болатын болса, онда ол менімен жәннетте осылай болады дейді. Жәннетте менімен көрші болады дейді. Сосын сахабалар сұрайды, екі қызы болса ше дегенде, екі қызы болса да солай дейді. Сахабалар арғата сұрақты доғарады, енді ыңғайсызданады. Қайта-қайта сұрақты көбейте беруге. Себебі сұрақты көп бет алды қоя беру, ол біздің үмметтің қасиеттерінен емес. Сахабалар айтады, егер де біз бір қызы болса ше деп сұрағанда, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, бір қызы болса да деп айтар еді. Бұл нені білдіреді? Қызға арнайы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осылай көңіл бөлген. Қазақтың халық жазушысы Әзілхан Нұршайықовтың қызға қатты күлудің қажеті жоқ, жігітке оның жымиғаны да жетіп жатыр деген сөзі еріксіз ойға оралады. Иә, күлу жақсылықтың нышаны. Десек те орынсыз жыртақтап, ернін ербеңдетіп, аузын қисайтып күлуі күллі адам баласына жатқылық. Ал қыз қауымының орынсыз күлуі тәрбиенің кемдігін, тәлімнің жоқтығын көрсетсе керек. Қазақта жиі айтылатын «қасиетсіз» деген сөз тәрбиесіз қыздарға айтылатындығы белгілі. Ал мұндай ауыр сөздің бір ұшы әлгі қыздың бүкіл әулетіне тиетіндігін нәзік жандылар түйсінсе екен. Сондықтан халқымызда қызды құрықтап ұстаған тыйымның үшіншісі орынсыз күлмеу. Әр ұят әдеп бұл қыз баласына көбірек тән дүние болғандықтан, тіпті шариғатымызда күлу, қарқылдап күлу болай тұрсын, қыз баласының, әйел баласының дауысын белгілі бір дәрежеден жоғары шығуы, қатты шығуы, немесе өзге еркектерді елеңдететіндей шығуына шариғатымыз былай айтқан кезде дұрыс қарамайды. Яғни оны құптамайды. Сондықтан да дауысының өзінің бәсең болуы, сыпайы болуы, әдепті болуы, арлы болуымен қатар, бұл енді күлу деген нәрсе әсіресе қарқылдап күлу, кез келген нәрсеге күле беру, бұл айтып болсақ, бұл бақытында шариғатымызда құптамайтын дүние. Сондықтан да қыз баласының өзіне жарасарлық қылығы, өзіне жарасар әдебі бар. Сондықтан да біз қоғамда қыз баласының жарқылдап, қарқылдап, кез келген нәрсеге күлуі, бұл байқан кезде қыз баласына басқаша көзқарас қалыптасуына әкеп соғады. Сондықтан да қыз баласы үнемі әдептілікпен, ұяттықтың және де бір жаңағы керемет бір ардың, ұяттың бір символы іспеттес. Қай жерде ұят болса, ол жерде хайыр, жақсылық бар дейді. Сондықтан да қыз балалардың ұялшақ болуы бұл өте маңызды. Халқымызда жесір дауы дейтін болған, оның жер дауымен қатар айтылуы қыз баланың қоғамдағы орнын көрсетсе керек. Қыздың абыройының төмендеуі түгел рудың, жалпақ жұрттың беделін түсірген. Сондықтан елдің көркі болған қылықтыларды халқымыз биязы, ибалы қылып өсірген. Төске шауып беттен қабатын қызды бүкіл жұрт болып жөнге салып отырған. Орынсыз ұрынуға рұқсат бермеген. Қызға 40 үйден тыйымның бірі де осы орынсыз ұрынбау екен. Жалпы орынсыз ұрынбау дегенді қалай түсінеміз? Тәрбие деген сол заманына лайық болғанда ол жаңағы келеңсіз жағын ала бер деген сөз емес қой. Бірақ шын мәнісінде біз біраз олқылықтар жіберіп алдық. Ол жанұядан бастап қазіргі жас аналарға ол ана қызға 40 үйден тыйым дегенді 40 үйіңізде бір үйден тыйым болып ойбай қызың ана жерде былай деді келеңсіз осындай қылық көрсетті деп айтыңызшы.
ол сізге рахмет, сон көргеніңізді айтқан үшін деудің орнына, сіздің өзіңізбен істі болады. Міне, мектепте де қазір тәрбие жұмысын жүргізу де қиын болып отыр. Ұлға болсын, қызға болсын, қандай да бір кемшіліктерін айту, оны түсінетін атана да бар. Ойбай, дұрыс айттыңыз, сіз боп, біз боп мынаны жөндейік дейтін. Ал енді неге олай айтасыз, сіз кімсіз, оған сіздің құқыңыз жоқ дейтін атаналар қазір көбейді. Қыздың бойындағы татымды әдеппен жақсы әдепті тәрбиелейтін ең алғашқы ұстаз ол ана екендігі әмбеге аян. Анасын көрде қызын ал дейтін тәмсілдің түбінде анасы жақсы болғанның қызы да жақсы болады дегенді білдірсе керек. Десекте ана тәрбиеші болса, әке үлгі. Өйткені әкенің қайратынан қаймықпаған қыздың ештеңеден тайынбайтыны белгілі. Қыз баласына деген құрмет өте ерекше. Пайғамбарымыз сосын бар хадисін айтады. Сіздердің ең жақсыларыңыз әйеліне және қыздарына жақсы мәміледе болғандарыңыз. Өйткені мен әйел балашағама жақсы мәміледемін деп пайғамбарымыз сосын айтқан. Пайғамбарымыз сосын өзінің Фатима атты және қыздарына өте сондай мейірімді, сондай ерекше бір жақсы махаббатпен, сүйіспеншілікпен мәміле жасағанын біз көреміз. Сондықтан да біз қазақ халқы үнемі қыздарды қонақ ретінде санап, оны төрге отырғызып, әрқашанда әлпеттеп, қыз өрісім деп, қыз қонақ деп нестеген барынша сыйлап құрметтеп, олардың орнын әке де, ана да, отбасында бауырларда жоғары қойып, керемет тәрбиелеп, оны нестеген оларға керемет мән берген. Сондықтан да бабаларымыз қыздарға қырық үйден тыйым деп, қыздарды жаңа нәзіктікке, әдептілікке, ұятқа, ар намысқа балаған, қыздың жиған жүгіндей деп әдемілікке балаған. Сондықтан да қыздың орны ол дінімізде болсын, біздің жаңа ұлттық құндылығымызда болсын, өте жоғары керемет тамаша орны бар. Қыздарды тәрбиелеудегі 40 тыйымның тағы бірі басқаларға қол тигізбеу. Кез келген кісі адамның қолы мен тілінен зардап шегеді. Өйткені адамның бойындағы ең шалт қимылдайтын мүшелерде осылар. Әсіресе қыз баланың нәзіктік деген сөзбен үндес келетінін ескерсек, олардың өзгелерге қол сілтеуі де ерсі көрінеді. Ертедегі батыр аналарымыздың қылыш ұстап мылтық асынуы, жауға қасқайып қарсы тұруы мәжбүрліктен еді. Ал қазіргі бейбіт заманда қыздардың жаға жыртысуы тәрбиесіздіктің белгісі. Керісінше, бүгінгі заманда қыздардың биязы, ибалы болуы ерлікпен пара-пар. Біз қыз баланы айтып, қыз деген кезде көз алдымызға нәзіктік, қыз деген кезде бір инабаттылық, қазақтың қызы деген кезде сонда бір белі бұралып тұрған жаңағында бір сыпайы, сұлу, мәдениетті адамды көз алдымызға елестетеміз. Әрине, қазіргі біздің қыздарымыздың сұлулықпен қатар, әсемдікпен қатар, дөрекіліктерге де жаңағындай, жағымсыз қылықтарға да барып жататыны ол өмірдің шындығы. Кейде сен де ойлайсың, неге солай деп? Қыз дегеніміз әсемдіктің белгісі, сұлулықтың белгісі. Сондай сұлу адамдардың дөрекі жаңағындай сөйлеп жатқаны, или болмаса көшеде бір-бірін шашын жұлып төбелесіп жатқаны, олардың барлығы нені білдіреді? Қыздың болмысынан баланың тайып баратқанын көрсете ме? Әлде күшті жаңағындай сұлулықтан бұрын күшті күш көрсетуді бірінші орынға қоюдың арқасында пайда болған мінез құлықтар ма деген сияқты қалыптасып келатыр ма деп ойлайсың. Әлемнің екінші ұстазы Әл-Фараби тәрбиесіз алған білім адамзаттың қас жауы деген болатын. Өйткені отбасында тәлімі кемшін болған қыздардың оқып жүріп ақ опасыз әрекеттерге барып жатқаны жасырын емес. Ал оқу оқып, мансап қуған қыздар көбіне ер адамға бағынғысы келмейді. Ондай арулардың рақымсыздық және қатыгездік ауруына шалдығуы әбден мүмкін. Сондықтан да ата-бабаларымыз қыз баланың тәрбиесінде бұл мәселені де естен шығармаған. Қазіргінде даланың тәрбиесі көп болып бара жатыр ғой. Аналарымыз көбі жұмыста, әкелеріміз жұмыста. Бұрыннан әке даланың адамы, даланың кісі, ол даланыңкі деп айтқан менде де. Біздің де мысалы әкелеріміз болды, біздің де әкелеріміз тұр деген жерде тұрғызып, отыр деген ол жерде отырғызып алатын. Қорқатын біз, жасқанатын біз. Мынандай тәлім тәрбие, мынандай заманда қазір әкесінен шешесінен қорқады деген қыз баланы естігем жоқ. Бәрі нәрсе ең неге Алла тағала айтқанда жәннаттың кілті ананың аяғының астында деп шүрет айтқан. Неге олай болған? Анаға қарап өссін,
анадан, ана қалай тәлім тәрбие. Біз қазір мысалғы қатып, 65 жасқа кеп, немере шөбірел болса болғанның өзінде де, әлінгі біз анамызды асыл қасиетті тіршіліктен істеп атқан істерін кісі өгіздегі көрсеткен өнелерін әлінгі дейін жырғып айтып отырамыз балаларымызға. Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының бес арсыз іске өтірікпен өсекті, мақтаншақтық пен еріншектікті, сондай ақ бекер мал ысырап етуді жатқызғанын білеміз. Осындағы өтірік және өсек айту тілмен жасалатын амалдарға жатады. Халқымыз қыздардың осы қос арсыз істен аулақ болуына баса мән берген себебі өтірік сөйлеу, өсек айту қыздың жеңілтектігін танытады. Ондай арулардың өз ортасына сыйы жоқ, қайын жұртында абыройсыз болатындығы содан. Қазіргі кезеңдерде жалған менен шынайы әдемілікті дүниелерді шатыстырып алғандықтан адамдар санасында осы құндылықтардың орындары ауысып кеткендіктен қыз қылығымен көрікті деген тұжырымды басқа қырынан, жағымсыз қырынан көрсетуге тырысып жүрген қыздарымыз, басқа да жас үлкен әйел кісілері баршылық. Енді осы тұрғыда соған жол бермеу үшін негізі шынайы қылық деген не дегенге тоқталатын болсақ, кез келген адамды әдемілендіретін оның табиғи болмысы, шынайы жаратқанның қағидаларына үйлесетін көркем дүниелер ғана көрікті етеді адамды. Қыз көйлегінің етегі тізеден жоғары шықпауы керек, себебі қыздың жалаңаш жеріне көп көзінің құрты түскіш келеді. Ал халықта «Есті қыз етегін қымтап ұстар» деген мақал бар. Әзілхан Нұршайықов, Қазақстанның халық жазушысы. Қыз жөнінде біздің дінімізде көптеген тәлім келген. Қызды қыр үйден тыю деген қазақтың дәстүріндегі, қазақтың қызға қатысты тәліміндегі айтылатын аталы сөздіңде мәні зор. Неге? Қыздың тәрбиесі өзі нәзік болғаннан кейін жауапкершілік үлкен. Қазақ айтады, қыз қонақ дейді. Сіз қонақты үйде қалай күтесіз? Қонаққа қалай көңіл бөлесіз? Қонақтың құрметін қалай жасайсыз? Қазақтың қонақжайлығында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлем бізге үйреткен діндегі қонақжайлық ол үлкен жауапкершілік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлем хадисте айтады: "Кімде кім Аллаға және ахирет күніне иман келтірсе, онда қонағын құрметтесін, қонағын күтсін" дейді. Кәдімгі қатты айтылған хадис. Қонақжайлық деген осы біздің дініміз, ұлтымыздың тәрбиесіндегі, жалпы біздің қазақтың санасындағы, бойындағы қонақжайлық қасиетте осы біздің дінімізбен бір ұштасып тұрғандай. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлем айтып отыр. Ал енді қызды қонақ деп отыр. Демек, қызды барынша жаңағы құрметтеп, оны ертең жат жұрттық болады. Сондықтан ол көбірек үлгілі болу керек. Қыздар әдемі қауым, әсіресе балиғат жасына жеткенде қыз баланың өңі өзгеріп, жайқала бастайды. Міне сол кездері оның айналасында сұғанақ көздер көбейеді. Әкелердің уайымдап, аналардың түн ұйқысының төрт бөлінетін кезі де осы шақ. Олар ерке тотайларын көзден таса қылмауға тырысады. Ұлыңды бөтен үйден тойдырма, қызыңды бөтен үйге қондырма деуі де сондықтан. Ата-бабаларымыз қыздың жынысы бөлек адамдармен бір үйде жатуына мүлдем тыйым салған. Әсіресе осындай кезде қыз бала бой жетіп, өсіп, толып, құлпыра бастаған кезде жігіттер, әртүрлі ауылдың жігіттері, түрлі жаңағы көз салушылар байқала бастайды. Осындай кезде кәдімгі арын қорғағандай әкелер, өзінің бір қымбат қазынасын қорғағандай қызға ерекше қарайды. Ал аналары болса, соны түсіндіріп, оның бір әулеттің ғана, отбасының ғана ар намысы емес, ол ұлттың намысы екенін, ұлттың болашақ екендігін жете түсіндіреді. Қазақ даналығында қыздың көзі қызылда дейтін тәмсіл бар. Десекте көптеген адамдар осы тәмсілді дұрыс түсінбейді. Аталған мақалды қыздардың қызыл түске деген құмарлығынан туған деп түсінеді. Анығында солай ма? Әлбетте, олай емес. Көне деректерге сүйенсек, орта ғасырларда алтынды қызыл деп атаса керек. Ал кейбір жазбаларда қызыл және алтын сөздері қатар жазылатын болған.
Демек, бүгінгі тәмсілді қыздың көзі алтында, яғни, қыз баласы бағалы дүниелерге құмар деп, өңін өзгертіп айтсақ, әбестік емес. Десекте, қыздардың табиғатында болатын құмарлықтың қауіпті жақтары да бар. Ол, нәзік жандыларымызды дүние құмар қылуы әбден мүмкін. Мұндай сәттерде қанағатшылдық жайына қалмақ. Қыз қанағат қылмайтын болса, онда ол өзінің күйеуін қылмысқа итермелеуі мүмкін. Сондықтан әрбір жұбай, яғни біреудің әйелі болған біздің қарындасымыз, күйеуін шығарып салып атқан уақытта тілеу керек Алладан. Аз болса да, адал рызық тауып келсін. Аз болса да. Деп күйеуін шығарып салу керек. Сол кезде оның ол үйдің отағасы күйеуі қылмысқа да бармайды. Көбірек жаңағы қаражат табайын, көбірек рызық табайын деп әрекет жасап. Сондықтан қанағатшылдық қыздың бойындағы отбасына толығымен ұйыстыратын, отбасының адал өмір сүруіне, отбасының сондай бір керемет үйлесімділікте бір-біріне жанашыған, бір-біріне қамқор болған, жақсы көрген, тыныш болған, көңілдері жай тапқан отбасы болу өмір сүруге сондай бір кепіл болатын әйелдің бойында қасиет деп мен ойлаймын. Әрине, қоғам болғасын оның барлығы бәрін идеалды болуы мүмкін емес, но дегенмен де қыз баланың тәрбиесіне байланысты айтатын болсақ, менің түсінігімде жалпы өзімнің көзқарасымда қыз бала мен үшін қашанда бір биік тұрған сұлулықты, мәдениеттілік пен әсемдіктің символы болып тұратындай сияқты. Біз сол символдан айырылып қалып, дөрекі жабайы жаңағындай тәнін насихаттайтын, тәннің құндылықтарын насихаттайтын бір сондай жабайы бір адамдарға жол беріп алған сияқтымыз. Әсіресе соңғы кездері мысалға осы үрдіс көп кетіп баратыр. Әй деп айтатын қоғамда адамдар болу керек. Сен неге бұлай істеп отырсың? Бұл қандай тәрбие деген сияқты айтатын адамдар болу керек. Оны айтатын қоғам. Міне тәрбие деген осыдан басталса керек. Бағзы дәуірде қыздарды тәрбиелеу әжелер мен жеңгелердің мойнында болған. Ол кездегі әжелер институтының дамығандығы соншалық, арулардың өзге қажетсіз іспен айналысуына мұрша бермеген. Мәселен, қозы бағу, үйдің тазалығы, айран ашыту, ет асу деген секілді істерге жұмылдырып тәрбиелеген. Бүгінгі таңда әжелер институтының әлсірегені белгілі. Десекте, жекелеген мектептер мен университеттерде қыз балалардың тұлғасының қалыптасып, рухани баюына себетиетін көптеген клубтардың ашылып жатқандығы белгілі. Бізде сондай клубтардың біріне бас сұғып, ішкі тыныс тіршілігімен таныстық. Бұл клубтың бір ерекшелігі мұнда жұмыстар өзін-өзі басқару жүйесі негізінде жүреді. Қыз Жібек клубы Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінің жанынан 2013 жылы ашылған болатын. Дін және әйел атты форумда қазіргі Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Әбдіхалықова Гүлшара Наушанқызының тікелей бастамасымен ашылды. Қазіргі кезде мақсатымыз тек қана қыздар оқитын дара оқу орнында қыздардың тәрбиесі, солардың қазіргі қоғамдағы алатын орны, болашақ ұлт анасын тәрбиелейтін қыздарды тәрбиелеу. Қыздарды тәрбиелеу клубының бүгінгі табысы толағай. Мәселен, бүгінгі таңда олардың қоржынында жыл клубы номинациясының бірнешеуі бар. Жүзден аса нәзік жандыны тәрбиелеп отырған клуб негізгі үш бағыт бойынша жұмыс жасайды екен. 6 жылдық ғұмыр бар Қыз Жібек клубы қазірде бірнеше бағыттар бойынша жұмыс жасайды. Оның біріншісі шығармашылық бағыты, яғни шығармашылық жастарды бір ортаға тоғыстырады. Қолөнер, тігін салалары бойынша арнайы мастер-класстар өткізеді осы шығармашылық бағытта. Екінші ән бағытында опера, дәстүрлі, я болмаса эстрада әншілерін өздерінің қабілеттеріне байланысты дайындап, соларды арнайы конкурстар ұйымдастырады, немесе қалалық деңгейдегі шараларға қатысуға мүмкіндік береді. Ал би бағыты бойынша қазіргі заманауи би, дәстүрлі би, түрлі флешмобтар ұйымдастырады және де түрлі кездесулер ұйымдастырып жатады. Осы кездесулерге келетін болса, қоғам қайраткерлері, ақындар, әншілер, жазушылар сынды түрлі солардың ішіндегі бағыты бойынша кездесулер ұйымдастырады. Осы жылы қолға алған іс-шараларымыздың бірі Қыз Жібек аруы болып табылады. Яғни бұрымды қыздарды білімді, тәлімі мен тәрбиесі бір ойда табылатын қазақ қыздарының жарысы. Көбінесе бізде университет аруы деп қазақ қыздарының үлгісіне назар аудармай жатады. Ал біздің осы жылы алған бастамамыз осы Қыз Жібек аруы болып табылады. Қимыл жасайтын ата ана керек. Қимыл жасайтын үлкен жаңағындай ұйымдар керек. Халықтың санасын басқа жаққа бұратын,
ұлттық құндылықтарға бұратын. Тәрбиелікте адам бар, адами қасиет бар. Тәрбиеде адам бол деп тәрбиелейді. Жаман бол деп ешкім тәрбиелемейді ғой. Бізге қазіргі қоғамға адами қасиеттері, жоғары адамдар керек. Оның адалдығы, оның имандылығы, оның тазалығы, оның пәктігі, оның парасаттылығы, оның адамгершілік құндылықтарын көрсететін жаңағындай тәрбиені біз ұлттық тәрбие деп атауымыз керек. Ұлттық тәрбиелер осындайларды көрсетеді. Бізге қоғам үшін ең маңызды білімді, білікті мамандардан бұрын адами қасиеттер жоғары жас өспірімдерді тәрбиелеп адам қылу. Сонда біздің тәуелсіздігіміз мығым болады. Сонда жаңағы бүгінгі соғып жатқан желге, бүгінгі соғып жатқан жаңағындай қарсы ағымдар мен ойларға, идеяларға, саясаттарға қасқайып тұрып, қарсы тұрып жаңағындай біз күш көрсете аламыз. Ал біздің рухымыздың әлсіреуі ол біздің ұлттық тәрбиеміздің жоқтығы. Рухы әлсіреген ұлттың болашағы да болмайды. Рухты нығайтатын, рухты биіктететін ол тәрбие, ұлттық тәрбие. Қыз баланың қателігі ұлтқа жасаған қастандығы, себебі елдің келешек ұрпағын дүниеге алып келетін қыздарымыздың әрбір шалыс қадамы ұлттың сапасын төмендетеді. Я, бүгінгі таңда интернеттің иірімінен шыға алмай тәнін дүние жүзіне жария етіп жатқан аруларымызда баршылық. Десек те, салт дәстүрімізді ұлықтап, жақсылықты қасиет тұтатын қыздарымызда жетерлік. Оларда қызды еремес, ары тәрбиелейтіндігін жақсы біледі. Айналасындағы адамдарға қарым-қатынас жасағанда оларға өзінің сыйластық хақын беруіменен өлшенеді. Содан кейін барып қана әрине ондай ішкі жан дүниесі соншалықты бай болып тұрған қыздың ондай әдемілігі сыртқа тебеді де, сыртқы көрінісі де оның сүйкімді көрінеді. Жүріс тұрысы, көзқарасы, тіпті кірпік қағысының өзі өте бір адамға ерекше әсер ететіндей сұлулыққа ие болады. Әдет ғұрып дегеніміз халқымызда бағзы заманда қалыптасып, бүгінгі күнге дейін жалғасып келе жатқан іс амалдар жиынтығы. Десек те, оның да естісі бар, есері бар. Сол есер дәстүрлердің бірі қыз алып қашу. Халқымыз бұл ғұрыпқа үзілді-кесілді тыйым салған. Қызды тәрбиелейтін 40 тыйымның ішінде бұл да бар. Өйткені бүгінгі таңда ай өтпей ажырасып жатқан жастар, өз-өзіне қол жұмсайтын қыздар осы қалыңдықты алып қашудың салдарынан болуда. Қыздың келісімінсіз басып көктеп, дөрекілік көрсетіп, оны жылатып, сықтатып апарып, бұл енді анайылығы енді. Ол ешқандай ұлтқа да, ешқандай ұрпаққа да үлгі ететін дүние емес. Оған барудың керек жоқ. Ол күндердің күнінде, білмеймін енді, кейде әлгі тіл тауып та кетуі мүмкін, бірақ дей тұрған менен күндердің күнінде ол қорлау сияқты ғой, дұрыс емес деп ойлаймын. Қыз бала әлсіз жаратылыс, ал көптеген жігіттер қыз баланың осы әлсіздігін пайдаланады. Қызды бір-екі рет сыртынан байқап жүреді дағы сәті түскенде көлікке өңгеріп, зымырай жөнеледі. Олар үйленудің ең оңай жолы осы деп ұқса керек, алайда айғай сүреңмен құрылған отаудың түбі шайқалатындығына талай рет куә болдық. Енді бұл мәселедегі қыздардың да кінәсі елеулі. Өйткені опа да лабын оңдырмай жағып алып, сыланып, сыйпанып жүретін қызға сұғанақ көздердің қадалатыны анық. Сондықтан бабаларымыз қыз балаға шектен тыс боянуға тыйым салған. Қыз баланы тәлім тәрбие беру анадан. Ананың тіршілігі дұрыс болса, ана өзі ислами болса, ана өзі қызын сондай әдептілікке, әй, қызым, сен бүгін қонақсың, ертең біреу үйіне келін болып түсесің, ол жерде мен сияқты енең болады. Неге десеңіз, біздің аналарымыз қазір керемет жақсы қып отырып, тәлім тәрбие бере алмай жатыр. Неге десеңіздер, анамыздардың өздері шала болып қалды қазір. Жас аналарымызды. Кей уақытта қарасаң, қызы қайсы, шешесі қайсы екенін ұқпайсыз. Қалай ана мен қыз теңдеседі? Мүмкін емес ол. Ана деген анасы сатысында тұру керек, қыз бала деген қыз баланың сатысында тұру керек. Қыздардың бетін бояуы кәдуілгі модаға айналды. Тіпті үйінің іргесіндегі дүкенге бару үшін қияндағы мейрамханаға баратындай боянады. Ал мұндай елеусіз әрекеттердің арты өкінішті жағдайларға ұшыратып жатады. Соңғы уақытта еліміздегі ажырасу көрсеткішінің өсіп кетуінің түп астарында осындай себептердің де жатуы бек мүмкін. Жалпы мамандар ажырасу үрдісінің жылына 10% өсіп отырғандығын айтады.
Бұл еліміздегі отбасы құндылықтарының кеміп бара жатқандығын танытса керек. Бұл үрдістің бұлайша өдеуіне кім кінәлі? Қыз мінезінде ұяңдық пен әдеп бірге кездессе, бірін-бірі жасырыңқырап тұрады. Ашықтық пен абайсыздық бірге кездессе, бірін-бірі асырыңқырап тұрады. Ғабит Мүсірепов, Қазақстанның халық жазушысы. Біздің кейбір қыздарымыз жаңағы саушылар, жаңағы құда түсушілер келген уақытта артығымен жаңағыдай бір таңдап кететін кездер болады. Бұл қанағатшылдық қызды отырып қалып алып баруы мүмкін. Тұрмысқа шықпай, тұрмысқа шығуын кешіктіруі мүмкін. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисте айтады, қашан қыздың теңі келген болса, сұрап, онда оны теңіне беріңдер дейді, кешіктірмеңдер дейді. Қызды теңі келген уақытта бір күн болса да кешіктіруді біздің шариғат қолдамайды. Неге? Себебі теңі келіп тұр ма, қыз өзі келісіп тұр ма, оны тұрмысқа беру, қызды бақытты қылу, қызды ана бақытына қарай жетелеу, қызды келін болу, қызды ертең әже болу бақытына қарай жетелеу. Себебі қыздың барлық өмірдегі бақыты ол отбасылық бақыт. Әрине, әр қайсымыз үшін, бірақ әйел заты үшін ана болу, әйел заты үшін әже болу, әйел заты үшін отбасы болу, ол ең жұмыстан да, жаңағы мансаптан да, басқа байлықтан да ең жоғары байлық болу керек. Міне осыған қыз бала менімше қанағат қылу керек деп ойлаймын. Қазіргі қыздар неге өзі ұнатып шыққан жігітінен күндердің бір күнінде безініп шыға келеді? Тіпті алименті құрсын өзі асыраймын, күйеудің не керегі бар? Барынан жоғы жақсы, босқа масыл, не асырай алмайды, не сүйеу болуға жарамайды деген сияқты еркектерді кінәлайтын сөздерді қыздардың аузынан жиі естейміз. Бұл қазіргі қазақ жігіттерінің дені бос белбеу, ұсақ, әлсіз боп кеткенін білдіре ме? Ер балалардың да мынау жігерлігі, бір ер мінезділігі сол жетіспейді. Жетіспейді. Сол әпкем жездеме сай болады ғой. Сол әпкем жездеме сай болғаннан кейін сол анау өзінше осының жолын табайын, осының шешімін табайын деп еңбектеніп, жанын салып ер азамат өйтіп кірісіп кетпейді. Қой енді бұны бір нәрсе ғып тәрбиелеп, жаманын жасырып, жақсысын асырып, үй боп, жай боп кетейік деп қыз ойламайды. Ұл тәрбиелей отырып, халықты тәрбиелейміз. Қыз тәрбиелей отырып, ұлтты тәрбиелейміз. Мұхтар Әуезов, Қазақтың халық жазушысы. Жастардың тәрбиесі дегенде, қыз баланың тәрбиесі деген кезде осындай концепцияларды біз жаңағы отбасындағы тәрбие, ұлттық тәрбиені ерекше орынға, бірінші орындағы қоюымыз керек. Ол барлық жерде де көріну керек. Мысалға Жапонияны алайық, Жапонның қыздарын. Ол 21-ші ғасырда қазір өмір сүріп жатыр. А бірақ ұлттық тәрбиесін олар ешқашан жоғалтқан жоқ. Ұлттық құндылықтарын керісінше насихаттап, соның негізінде ұлтты тәрбиелеп отыр. Одан ол ұлт кем болып отыр ма? Одан оның бәсекеге қабілетсіздігі төмендеп отыр ма? Жоқ, төмендеп отқан жоқ. Керісінше, яғни тәрбиелі, инабатты, үлкен өркениеттің иесіне айналдырып отыр. Ерекшеліктерімен олар қызықтырады. Қазіргі кезде, мысалға сен ағылшын болып, француз болып, сол елде жаңағы сен ешкімді қызықтыра алмайсың. Сен қазақи болмысыңмен қызықсың. Қазақи тәрбиелігіңмен қызықсың. Басқаларға сүйтіп әсер етесің. Сондықтан да ұлттық тәрбиенің көзі осылай болу керек. Қазақта қызды ер емес, ары сақтайды деген ұлағатты тәмсіл бар. Шынында да қыздың өз санасында тегінде болмаса, айтылған ақылдан қайран жоқ. Бұл мәселенің шешімі инабатты да тәрбиелі жар алудан басталады. Өйткені текті қыз, текті анадан ғана туады. Негізінде қыздың тәрбиесі тек үйдегі әкемен шешені ғана алаңдатпауы керек. Бұл жалпақ жұрттың ісі. Өйткені бүгінгі қыз ертеңгі ана. Халқымыздың санын арттырып, батырларымыздың қатарын еселейтін де солар. Ал ел боламыз десек бесігімізді, анығырақ айтқанда қыздарымызды қазірден түзеуге тиіспіз.